Барлықтарына сәлем достар. Бүгін бізде Тылсым Дүние деген рубриканың 3-ші видеосы шығады. Алдыңғы видеоны, гномик шақырған видеоны YouTube удалить тастады, оны білмеймін, неше удалить еткен. Енді бүгін біз Кровавая Мэри деген духты тексеретін боламыз. Кровавая Мэри туралы айтып кетсек, ол яғни жын ба, ведьманың духы ма или шайтан ба, оны ешкім білмейді, сол үшеуін біреу дейді адамдар. Кровавая Мэри ол яғни свечкен жағып, сен ваннада, айнаның алдында, қараңғыда өзін жалғыз тұру керексің, свечкен ұстап. И ол саған бірнеше минуттан кейін ол саған көрінуі мүмкін. Оның түрі яғни қанған бір ведьман түріне құсайды дейді, оны қазір тексереміз. Ол келеді ма, кемей ма, оны көреміз. Бұл видеода болатын нәрсе болады, болмайтын нәрсе болмайды, так что барлығы шын болады. Көріндер, кеттік видеоға. Вот, достар, мен, камера, свечка, освещение и жанында ешкім жоқ. Өзім жалғызбын. Енді давайте свечканы қосамыз. Өші тұрақ, пока что освещение. Мені қостым, достар. Ох, енді. Енді. Бастаймыз. Кровавая Мэри. Кровавая Мэри. Кровавая Мэри. Айтам. Так. Свечка не ухалды. Фиксация, давай. О, все. На достар мне орлев от ханджохм буган. Ух, ё-моё. Мен қазір мурашки жүрді мен телімді, бүкіл денемде мурашки жүрді. Мен артымда, на біреу жерінде, біреу қарап тұрған сияқты болды. Блин, ау не? Свечка тыныш. Так. Кет қарап. Қарайық. Достар, свечка өзінен өзі ойнаватыр. Мен никак жетпейм анаған үрлесем. Я мен қатты жетпейм анаған не отырсын. Блин. Ёпырысты, бісмілі. Бісмілі, ирахим. Ана, мен артымда біреу қарап тұрған сияқты болды, достар, маған өзіме айнадан қарап тұрсам. Ух, ё-моё, міндірлі кеттім. Ёпырысты. Біреу тарылды тұрған сияқты болды ма? Сендерге естілді ма, білмейм, бірақ. Бүйтті ашылдатқан сияқты олды, достар, шын айтам. Мен ана көзімдегі, көзімнің қарасы бір дәуіп күшіріп атқан сияқты өзіме. Бәлім! Тұныш! Свечке, достар, жаман ойнаватыр. Мұнда қойын свечкам. Сөйен, мұнда қойын, айнан алдына. Ох, ел көрісіпті. Бұл
бір дауыстар шығып жатқан сияқтырақ білмеймін. Парасотов. Мен көзіме достар андай галлюцинациялар көрініп жатыр. Тағы да бір рет айтып көрейік не болса да. Кровавая Мэри. Кровавая Мэри. Кровавая Мэри. Как будто маған бой, блин. Достар, маған жаңа басқа біреу барып тұрған сияқты болды айналдым. Шын айтам. Басқа біреу барып тұрған сияқты болды маған жаңа айналдым. Білмеймін, мен ол қорққанға қос көрінеді деген сияқты шығар, білмеймін, бірақ айнадан басқа біреу қарап тұрған сияқты болды. Так, осылай қойып камераны. Все. Бір дауыстар естіліп отыр ақ жақтан. Так, қазір камераға бірден болған сияқты. На свечке немене өкітті? Достық, ноу, просто. Достар, ноу, қалай қат жан отыр. Ол камерадан солай, а ол олай емес негіз. Білмейм неге екен. Кровавая Мэри. Кровавая Мэри. Достар. Жақта біреу жүр. По-моему, жақта біреу жүр. Достар, комнатада біреу жүр, походу. Ох, бара себе. Так, пока что айта алмайм бұл шын ба, шын емес па. Но... Айнадан кәдімгідей біреу қарап тұрған сияқты болады екен. Ол жақты біреу жүрген сияқты ғой. Жарайды, давайте баста берейік. Ой, жалғастыра берейік. Кровавая Мэри. Кровавая Мэри. Кровавая Мэри. Кровавая Мэри. Кровавая Мэри. Та сторона жақты біреу жүр. Камераның көріп тұрған шығар, менің қолым дірілдеп тұрғаны. Иә, менің қолым дірілдеп тұр. Ой-ой-ой, камера свечкаға не оқылды. Қазір стоп. Қайтын десе көрік. Ай, все, жасамаймын. Қосыл ощущение. Стен яған айтпейсен. Қосылмай қалды, достар.
Короче, все, бітті керек нана. Так, қазір хабарласам сендермен, давайте. Достар, енді осылай мені Кровавай Мэри шақырдым. Ол шын башын емес болған өздерін шешіндер. Мен айтарым, ол мен оны шын деп айталам. Үйткені ол маған келген сияқты, үйткені ол типа қорқанға қос көрінеді деген ғой. Айнан жанында тұрасында қорқып тұрасың, сосын ол саған көрінгендей сияқты болады. Бірақ ол келген сияқты болды. Өйткен мен нәбіреу шетімде олың беті тұрған сияқты болып маған көрінді, ол маған ғана, ал камераға көрінген жоқ шығар. Енді еще ана на экшн камераға мен айнан алдында қойып жазып отырдым. Ол істемей қалды, ол жазбай қойды, білмеймін не үшін екенін. Қарап тұрдым, компьютерға қостым, ол істеген жоқ. Оны білмеймін не үшін екен, так что осы камерамен ғана көресіңдер. И айтарым, екінші сезон заброшкалар шығады менде, ол 1 декабрьден басталады. Так что күтіндер, 1 декабрьде заброшкаларға барып, дух шақыратын видео түсіреміз. А ол 1 декабрь шыға ма, оны әлі білмеймін, 2-ші, может, 3-ші шығады әйтеуір. Енді давайте, достар, видеоға лайк басындар, подписаться етіндер каналға, сендерім болған мен Бақытжан. Пока!